Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының қаражаты халықаралық талаптарға толық сай келеді. Тіпті қор көрсеткіштері стандартта көрсетілген шекті межеден әлде қайда асып тұр. Сәуірдің басындағы мәлімет бойынша оның резерві 815 миллиард теңгені құрады. Ал жарғылық капиталының 70%-ын қосалғанда 980,1 миллиард теңгені құрайды. Арнайы резервтің деңгейі халықаралық стандарттарға сәйкес келеді. Ол стандарттар бойынша банк шоттары 90-95% аралығында кепілдікпен толық қамтылуға тиіс. Қазақстанда бұл көрсеткіш 99,8% деңгейінде. Айта кетейік, заң бойынша арнайы резервтің мақсатты мөлшері кепілдік берілген барлық салым көлемінің 5%-нан кем болмауға тиіс. Ал қордың қаражаты жарғылық капиталының 70%-ын қоса есептегенде, елдегі депозиттік базаны 5,7% деңгейінде қамтып тұр. Дихандарға кең дала бағдарламасы бойынша несие беруге 140 миллиард теңге қарастырылған. Ол кемінде 3200 шаруаны қаржыландыруға жетеді. Нәтижесінде шаруалар шамамен 2 миллион гектар алқапта егін егіп, өнімін жинауға мүмкіндік алады. Алайда дихандар 150,8 миллиард теңгеге 4169 өтінім беріп отыр. Айта кетейік, кең дала бағдарламасы бойынша 5%-мен қысқа мерзімді несие беріледі. Бұрын бағдарламаға жыл сайын 60-70 миллиард теңге бөлініп келсе, былтырдан бастап қаражат көлемі 2 есе ұлғайтылған. Қазірдің өзінде 2,5 мыңнан астам ауыл шаруашылығы кәсіпкерлері 106 миллиард теңге несие алып үлгерген. Жылдық инфляция наурыз айында еліміздің бүкіл өңірінде баяулады. Ақпанда көрсеткіш 21,3% болса, өткен айда 18,1%-ға төмендеген еді. Оның ішінде азық-түлік бағасының өсімі ақпандағы 26,2%-дан 20,5%-ға дейін бәсеңдеген. Өңірлер арасында Алматы қаласында мейлінше баяу өскені байқалады. Ал азық-түлікке жатпайтын тауарлар бағасының өсуі ақпандағы көрсеткішінен 18,1%-ға дейін төмендеді. Мұнда ең төменгі мән Алматы облысында тіркеліп отыр. Ақылы қызметтерге келсек, баға өсімі 14,4%-ға дейін баяулаған. Ең төменгі көрсеткіш Астана қаласында анықталды. Жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар салық қарызын төлемесе банк шоттары бұғатталама. Оны мемлекеттік кірістер комитеті түсіндіріп берді. Комитеттің мәлімдеуінше алдымен салық берешегін өтеу туралы хабарлама жіберіледі. Хабарлама табыс етілген күннен бастап 10 жұмыс күні. Кей жағдайда бір жұмыс күні өткен соң банктік шоттары уақытша бұғатталады. Ал салық берешегі өтілген жағдайда банк шоттарына салынған бұғат бір жұмыс күннен кешіктірілмей алынады. Қытайдың батыс елдерімен тауар айналымы күрделене түсті. Алдағы уақытта аспан асты елі сыртқа сирек металдар экспортын шектеуі мүмкін. Ондай жағдайда ақш, Еуропа, Жапония мен Кореяның автомобиль және технология индустриясына ауыр соққы болады. Өйткені Қытай литий, кобальт, никель, мыс сияқты сирек кездесетін металдардың ең ірі экспорттаушысы. Ал бұл металдар электромобильдер мен сканерлеуші лидар аккумулятор өндірісіне қажет. Сирек металдар болмаса, еуропалық және америкалық автоөнеркәсіп жақын арада электр көлігіне ауысу екіталай. Бұл жағдай одан ары өршуі мүмкін бе? Шектеудің бізге елге әсері бола ма? Сарапшы пікірін тыңдайық. Былтырғы күзден бастап ақш президенті Джо Байден Қытайға ең андай маңызды технологияларды сатпауға заңға қойып отыр. Енді қазірден бастап Қытайда өзінің технологияларын дамытуға көптеген әрекеттер болып жатыр. Баяғыдай көптектірлік политикамызды әрі қарай жалғастырамыз. Биыл болатқа әлемдік сұраныс 2,3%-ға артып, 1 миллиард 822 миллион тоннаны құрайды. Әлемдік болат қауымдастығы осындай болжам жасап отыр. Халықаралық ұйым 2024 жылы сұраныс тағы 1,7%-ға артып, 1 миллиард 825 миллион тоннаға жетеді деп топшылайды. Дегенмен көптеген елде инфляцияның сақталуы және пайыздық мөлшерлемелердің жоғары болуы биыл болатқа деген сұраныстың толық қалыпқа келуін шектеп отыр. Сондықтан қауымдастық мәліметінше биыл Еуроодақ пен Ұлыбританияда болат сұранысы 151,3 миллион тоннаны құрауы мүмкін. Бұл былтырғы деңгейден 0,4%-ға аз. Алайда ақш пен Мексика және Канадада сұраныс 1,6%-ға өспек. Таяу шығыста да 2,2%-ға артады деген болжам бар. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.